Ата жұртқа оралған ана. Фазила Жаналтай 1935 жылы Алтай тауларының шығыс баурайында дүниеге келген. Бұл аймақ бір кездері Қазақстанмен тығыз байланыста болды. Жергілікті халық осы таулар арқылы көшіп қонып, қыста қыстауға, жазда жайлауға қоныс аударған. Олардың арасында Фазила апаның ата-бабалары да болды. 1930 жылдары Қытай аумағы батысқа қарай кеңейіп, таулардың ортасында жабық шекара белгіленді. Мыңдаған этникалық қазақтар қуғын сүргінге ұшырап, Кеңес одағының қарамағында болған қазақ елі ата жұртынан қол үзіп қалды. Қытай үкіметі қазақтардың құқын шектейтін қаталырақ ассимиляциялық заңдар қабылдады. Қару-жарақтары кәмпескеленіп, балалары Қытай мектептеріне жиі берілді. Кейінірек олардың ислам дінін ұстануына тыйым салынды. Кей қазақтар бұған қарсылық танытты. Солардың ішінде Фазиланың арғы атасы Зұқа батыр да бар еді. Ол қарулы көтерілісті басқарды, бірақ ақыр соңында тұтқындалып, Қытайлар тарапынан жазаға тартылды. Олар өзге көтерілісшілерге ескерту ретінде батырдың басын кесіп алып, биік жерге іліп қойыпты. 1949 жылы Халық Азаттық Армиясы Қытайдың батысында коммунистік төңкеріс жасаған сәттен бастап жағдай ұшыға түсті. Босқындар дүниежүзіндегі ең биік және қауіпті Гималай тауларын кесіп өтіп, 5000 шақырым жолды артқа тастауы тиіс еді. Сапар кезінде 15000 адамның бір талайы ажал құшатынын білген имам, жолға шығардан бұрын мұсылмандардың дәстүрлі өлім жоралғысын жасап, жаназасын шығарып қойыпты. 2 жыл өткенде Кашмирге бар жоғы 350 қазақ жетіпті. Қалғаны суықтан, аштықтан көз жұмды, немесе соңына түскен жендеттермен болған шайқастардан мерт болды. Ал Фазила апайдың әулетінен ұзақ сапарға шыққан 63 адамның 30-ына ғана Кашмирдің көк орай алқаптарын көру бақыты бұйырды. Гималай тауларында көз жұмған адамдарды жол жиегіне тастап кете бердік, дейді Фазила апай. Себебі жер тым қатты, әрі таулы тасты болғандықтан қабырға салмадық. Ол өз секілді қазақ босқынына тұрмысқа шығып, дүниеге 4 бала келді. Бірақ қуанышы көпке созылмады. Фазиланың жұбайы жүрек талмасынан көз жұмып, бар жауапкершілік өз мойнына жүктелді. 1969 жылы Кашмирде ұрпақтарының ұлттық болмысын сақтап қалуының екіталай екенін біліп, ол балаларын алып, түбі бір түрік еліне Ыстамбұлға көшті. Ол кезде түрік үкіметі өздеріне көшіп келу жайында өтініш білдірген қазақтарды жылы қабылдап, оларды бауырына басты. Фазила апай былғары қолғап және бас киім тігіп нәпақасын тапты. Балалары Түркияда жақсы білім алып шықты. Тұңғыш ұлы тіпті Тайвань елінде білім алуға грант ұтып алыпты. Оқуын бітірген соң радиожурналистика саласы бойынша Лондондағы BBC арнасына қызметке орналасты. Қазақстан Кеңес одағынан бөлініп, тәуелсіздігін жариялағаннан кейін ұзақ жылдар бойы жабық болған шекара жан-жақта шашырап жүрген қазақтарға айқара ашылды. Фазила Жаналтай Қазақстанға 1992 жылы оралды. Мәлімет National Geographic журналынан алынған. Оқыған Қуат Ахметжанов.